Келдіңіздер. Бүгін біз бас аяқ дейтін ойын ойнайтын боламыз. Әкел маған чехолымды, болмайды ұстауға. Сен ойнап көрейік. Тартып алмасашы, Ернар. Бізде ойнаймыз. Давай. Ал тұрыңдар, сонда ойын ойнаймыз. Жареке. Ойнаймыз. Қазір менің бабаларымды фук етіп тұрғызып алайын. Аха. Міне, менің бабаларымды қойып алдым. Ал мен енді, иә, мен бас, қол деген кезде ұстайсыңдар, иә? Иә. Бір, екі, үш, бас, қол, қол. Қой. Құлақ. Аяқ, мұрын, тіс. Аюка, бол, сен үлгермей қалдың. Аюка, енді шықпайсың, просто қол, аяғыңды көтеріп тұрасың, бір аяғыңды. Давай, тұр орныңа, бір аяғыңды көтеріп тұрасың. Так, енді шаш, шаш, шаш. Аюка, сен де көтересің, бір аяғын көтеріп тұрып. А? Сен де ұстауың керексің. Саусақ. Так, енді не айтсам болады? Шаш, шаш. Так, құлақ, көз, тіс, тәпішке. Менде тоже бар. Так, саусақ, молодец. Ерін. Шаш, құлақ, молодец. Футболка. Носки. Шаш, арқа, арқаң. Үй, Аюка, аяғыңды көтер. Мұрын. Асека, сен қалдың, болды. Мама, Қолын көтеріп тұр, Асека, қолын көтеріп тұр ана жерге. Мама, Айзека толтыра ма? Қолын көтеріп тұр. О, жанның тіліңнен. Ма? Тіс, Ернар. Аюка, тіс. Мам, мен бүйтемін. Мұрын, мұрын. Айгой, бүйтет. Ернар жеңіп бара жатыр, давай. Шаш, аяқ, қол, мұрын, шаш, аяқ, мұрын, шаш, аяқ, құлақ, иық, арқа, мойын. Жеңілдіңдер. Ено жеңді. Емо қалды, Молодец. Енді мама оған бірдеңе беретін болады. Мгм. Айка, мынандай.